Ал өскеменде қыс маусымына шығарып салуға арналған славян халқының ең көңілді мерекесі Масленица мейрамы аталып өтті. Ертіс жағасында өткен мереке жиылған жұртқа көтеріңкі көңіл күй сыйлап елді бір серпілтіп тасады. Масленица арқылы халық қыс маусымын құрметтеп шығарып салып, көктемнің келуіне жол ашады. Тоқшылық пен молшылық шақырсын деген ырыммен дәстүрге сай құймақ тарату рәсімі жасалды. Тұрғындар бұл қуанышты сәтті тағатсыздана күтеді, өйткені құймақ күн сәулесін білдіреді. Одан дәм татқан адам өзіне күш қуат жиып, жақсылыққа бөлінеді деген ұғым бар. Масленица мерекесінде ағылған жұрттың асыға күткен тағы бір көңілді сәті қыс белгісін білдіретін сабан қуыршақты өртеу. Масленица мерекесімен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Тек қана игілікпен, достықпен, жетістіктің сапарында бәріміз бірге жүрейік.